Қазанның 18-ді рухани келісім күні мереке қарсаңында Петропавлда қазіргі қазақстандық қоғамның руханилығын қалыптастырудағы діннің рөлі атты облыстық ғылыми-тәжірибелік конференция өтті. Басқосуда дін мен дәстүрдің сабақтастығы және оның қоғамдағы рөлі, жастардың діни сауаттылығын ашу мәселелері сөз болды. Жиынға өңір басшысы Ерік Сұлтанов қатысты. Әріптесім Бану Ахметова әңгімелейді. Ғылыми тәжірибелік конференцияны ашқан өңір жетекшісі Ерік Сұлтанов облысымыз Қазақстандағы көп ұлтты және көп конфессиялық аймақтардың бірі екендігін тілге тиек етті. Бүгінгі күні өңірде 132 діни бірлестік бар. Оның ішінде 64-і ислам, 31-і православ, 11-і католиктік және 26-сы протестанттық ұйым жұмыс істейді. Әр ұлт өзінің діні мен дәстүрін сақтауға құқылы, өйткені діннің қоғамда алатын орны ерекше. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ұлтында болған сапарында отанды, елді қорғау, бірлікке шақыру арқылы дінді өркендеткен жөн. Сонда діннің мемлекетке зор пайдасы, үлкен қамқорлығы болады. Ол елдің басын біріктіреді. Міне осында исламды құрметтеуіміз керек деп қадап айтты. Сондықтан бүгінгі таңда ислам діні біздің халқымыздың рухани тіректерінің бірі. Біздің тәуелсіз еліміздің қоғамының рухани және адамгершілік ортасын қалыптастыруды ислам дінінің маңызы ерекше. Бүгінгі күні діннің қоғамдағы рөлі айтарлықтай жақсарған дейді сарапшылар. Оған халық арасында дін істер жөніндегі комитетінің жүргізген әлеуметтік сауалнамасы дәлел. Яғни сұрақтарға жауап беру барысында тұрғындардың 90% еліміздегі діннің ахуалын жақсы бағалаған. Бүгінгі күні республикамыз бен соның ішінде солтүстік өңірде діннің даму ахуалы тұрақты. Еліміздегі өзге дін өкілдері арасында келіспеушілік жоқ. Керісінше достық қарым-қатынаста тиімді жұмыс істеуде. Қазақ халқы ежелден ислам дініне берік болған, сондықтан осы дәстүрді жалғастыру бүгінгі күннің жастарының міндеті. Олар теріс ағымның жетегінде кетпеу үшін діни сауаттылығын арттыру керек. Өйткені бүгінгі күні ислам дінінің атын жамылған теріс ағымдар жетерлік. Бұл орайда Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының бас мүфтиі Ержан Қажы Малғажыұлы дін мен дәстүрдің сабақтастығына тоқталды. Адамдар арасында бағзы заманнан қалыптасып келген игі амалдар исламда құпталады. Бір мәселенің төңірегінде үкім айтқанда халықтың байырғы жақсы дәстүрін, игі әдет құрыптарын ескерген. Өйткені Алла Тағала қасиетті Құранда Ағраф сүресінде ғафу жол ұста, ғұрыппен әмір ет деген. Конференция соңында жоғарғы оқу орнының студенттері солтүстік қазақстандық жастардың үндеуін жолдады. Кейінгі толқын өкілдері игі істерді жалғастырып, еліміздің дамуына өз үлестерін қосатындарына уәде етті. Жас мемлекеті жаһандық конфессия аралық диалогтың орталығына айналдырған Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың саясатын қолдаймыз. Біз еліміздің этникалық және діни әртүрлілігін, яғни оның мәдениеті мен дәстүрінің әр алуандылығын сақтап, оны ұрпақтарымызға табыс етуге міндеттіміз. Бану Ахметов, Михаил Казначеев, Муниципалдық телеарна.